Венесуэла астанасы Каракаста журналистер сауда министрлігі алдында жаппай шерулетті. Бұқаралық ақпарат қызметкерлері елде газет шығаруға арналған қағаздың тапшылығына наразы. Олар биліктен тез арада шетелден қажетті материалды сатып алуға қаражат бөлуді талап етіп отыр. Қағаз тапшылығы кесірінен көптеген мерзімді газеттердің таралымы азайып, кейбір өңірлік басылымдар мүлдем жабылған. Осыған орай редакциялар мен типографиялардың 700-дей қызметкері жұмыстан қысқаруы мүмкін. Венесуэлалықтардың тек қағаз жетіспеушілігі ғана толғандырып отырған жоқ. Тұрғындар экономикалық жағдайды оңалтумен қатар басқа да күрмеулі мәселелердің шешімін табуды сұрап отыр. Соңғы екі аптада түрлі наразылық акциялары барысында 10 шақты адам қамауға алынды. Ал бүгін оппозиция жақтастары да кең ауқымды шеру ұйымдастырмақ.